Осы күшті результат көрген өнімім бұл лактофера. Міне мынау бітті. Бүгін екіншісін алдым. Екіншісін алып, уже ішіп бастады балдар. Мынаның іші таза табиғи малдың уызынан жасалған. Прям іші творогтың дәміне ұқсайды. Осы қақылдаған жөтелді күшті кетіреді, баланың ферритин бар ғой, гемоглобинін күшті көтереді. И вообще жөтеліп жүрген кезде міндетті түрде прана чаймен Happy Smile қосып берсеңіздер, қақырығы түседі, жөтелгені кетеді. И плюс еще баланың иммунитеті күшті көтеріледі.